Нейтронды жоғалтып алсаңыздар, біз сіздерге оны тауып бердік. Топтан үн-түнсіз кеткеннен кейін бұл жігіттің қайда, не істеп жүргенінен хабарсыз қалдық. Арнамыздың тілшілері оны көре салысымен қолына микрофон ұстатып, мән-жайды сұрастырды. Ал баста. Менде бәрі жақсы, шүкірге. Қазір өмірімде аса қатты қызықты оқиғалар, қызықты жаңалықтар болатқан жоқ. Мен қазір демалыс үстіндемін. Осындай мероприятияға балалар шақырды. Тайпаға сондықтан мен хорошо, жарайды дедім да, келдім. Бұл демалысы дауыл алдындағы тыныштыққа ұқсайды. Себебі нейтрон тыңдармандарына жаңа туындылар дайындауда. Біз қазір деген жаңа дүниелер жазуды үстіндеміз. Оның бәрі бұйырса, менің жаңа инстаграм парақшамда X-Nitron сол жерде болады бүкіл жаңалықтың бәрі. Мен дайындық үстіндемін. Қазір өте көп заттар бар, ойлар бар, идеялар бар, соларды дамытып, соңына жеткізетіндей, сол асықпай, демалып жүріп, жұмыс жасап, сөйтіп жүрім. Демалып жүріп, ол өзінің жаңа тректерін де ұсынып үлгерді. Біреу емес, бірден екеуін. Дегенмен тек концертте ғана. Нейтронның сахнада өнер көрсеткенін тыңдармандар сағынып қалған шығар. Өткен Айбек лайфтан шырқамағалы біраз болды. Осыған орай өзінің парақшасында мынадай пост жазыпты. Көптен бері сахнаға шықпай бұл иіс пен вайпты ұмытып қалыппын. Сахнаға шығар алдында қатты қобалжу болды. Қоржында бір ескі ән және екі су жаңа дүние болды. Қатты қобалжу болды. Оның үстінен екі үлкен хедлайнерден кейін ән шырқау, оңай шаруа емес. Ал су жаңа дүние деп отырғаны Бенгер және көзіңді жұмып сал атты тректері. Олардың релизі бұйырса жақында деп қояды рэпер. Қысқасы сол баяғы суын деген тема ғой. Бірақ бұл туындылар ерекше екеніне күмәніңіз болмасын. Ол жағын нақты айта алмаймын, өзгереді, өзгермейді деп. Оны білмеймін, халық шешетін сияқты. Бұлай, иә, өзгерістер болуы мүмкін. Өте басқа дүниелер де болуы мүмкін. Ендеше шыдамдылық танытып, тек күту ғана қалды. Бағасын кейінірек өздеріңіз бере жатарсыздар. Еске сала кетейік, Айбектің соңғы жеке релизі мына трек болған. Айтпақшы, Нейтрон сұхбатта DNA-ден кетуі жайлы ашылып айтқысы келмесе де, топтың жаңа солисті Тайни туралы біраз сөз қозғады. Тіпті оған ағалық батасын да берді. Тайни, көріп атсаң, сәлем, ақ жол саған, сәттілік, жалпы DNA-ға ешқай жерде ешқандай менде ренішті ештеңкеде жоқ, мен жігіттерді өте қат жақсы көрем әлігінге дейін. Сондықтан жігіттерге алдыға қарай жолды жіберіндер, қозғала өнді үлкен сахналарда көре берейік деген үміттемін. Ал Тайни өте күшті вокалист, мен оның нандай кезінен танимын, кішкентай кезінен 13 жасынан бастап. Ол өте мықты жігіт, сондықтан өте қуаныштым менің орныма бір шеттен сондай адам келгеніне. Сондықтан Тайни кім не айтса да, Нейтрон сенімен. Не деген қолдау десеңізші. Көріп тұрғандарыңыздай жігіттердің өзара қарым-қатынастары жылы да тату болып қалған. Ал бұл қуантарлық жайды. Ендеше Нейтронның жеке бастамасына сәттілік тіледі. Тыңдармандарыңды көп күттірмей, олардың плейлистеріне расымен де жуырда оралсың деген үміттеміз.